Ал Қызылордада бар жоғы 2,5 шақырым жолды 1 миллиард теңгеге жөндемекші. Ғаламтор қолданушылардың бірі осылай деп өз жазбасында оқырмандарын таң қалдырды. Мұндай қысқа қашықтыққа шынымен миллиардтаған қаржы кете ме? Осыншама үлкен сома жұмсалуының сыры неде деген сауалға біздің тілшілер де бас қатырып көрді. Қызылордадағы Торайғыров көшесі жолының шағын ғана бөлігін 1 миллиард теңгеге жөндемекші екен деп, әлеуметтік желіде жазба қалдырған азамат дәлел ретінде жолдың суретінде салған жолдың жалпы ұзындығы бар жоғы 2,6 шақырым екендігін және жеңіл көлікпен 5 минут ішінде жүріп өтуге болатындығын электронды карта арқылы дәлелдеген. Қала тұрғындары болса, жылда салынатын жолдардың сапасына күмәнмен қарайтындарын айтады. Қаншама қаражатқа салынған жол бір жыл болмай желге ұшатынын олар жасырмайды. Ой-шұқырлар тегістелмейді. Сонымен 2 жылдан кейін ол көші қайтадан баяғы таз бұрынғы қалпына түседі. 1 миллиард ақша енді ондай үлкен сумма бөлінгеннен кейін әрине сапасын жақсы қылса дейміз. Халықтың қуанышына орай енді құрышылар да жақсы жұмыс істесе деген ойдамыз. Шенеуніктердің айтуынша, бұл қажеттіліктен туындаған мәселе жолдың сапасы сын көтермейтін жағдайға жеткендіктен, жергілікті бюджеттен құрылыс монтаж жұмыстарына 1 миллиард 126 миллион теңге қаражат бөлініпті, және ол 2,6 емес 4,18 шақырым, ал ені 9 метрді құрайтын болады екен. Аялдама болады, сосын екі жағында тротуар болады, и жолдың ені кеңейтіледі. Сол ұзына бойы, сол көше бойына. Қазір кездегі жағдай енді белгілі, өздеріңіз көріп отырсыздар, өте сын көтермейтін жағдайда. Мемлекеттік сараптама нормативтеріне сәйкес мердігер мекеме тапсырысты 8 айда орындауы керек екен. Ақжағалылар ол 6 айда аяқталуы мүмкін дегенді айтып отыр. Тұрғындар болса, уақытқа емес, сапаға мән берілсе екен деп тілейді. Әйгерім Нажмадин, Қайрат Қуанышбаев, Информбюро, 31-ші арна, Қызылорда.